Балалардың қауіпсіздігі үшін Алматыдағы 207 мектепке 4,5 мыңға жуық бейне бақылау камерасы орнатылды. Олардың 2620-сы қалалық полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылған. Яғни оқу орында оқыс жағдай бола қалса, дабыл түймелерін басу арқылы арнайы құтқару тобын шақыруға болады. Бейне бақылау жүйесінің қаншалықты тиімді екенін тілшіміз көріп қайтты. Көршілес Ресей мектептерінде болған ауыр жағдайлар жұртты алаңдатқан анық. Осыған байланысты жаңа оқу жылынан бастап елімізде мектеп оқушыларының қауіпсіздігін күшейту мақсатында көптеген іс-шаралар қолға алынды. Солардың бірі бейне бақылау. Білім ошақтарындағы камералар тәулік бойы істеп тұрады. Алматыдағы қала мектептерінде қауіпсіздік шараларын күшейту мақсатында мектептің әр бұрышына осындай дабыл нүктелері орнатылған екен. Яғни осыны басу арқылы, егер мектепте қандай да бір оқыс жағдай орнала қалған жағдайда байланысқа шығып, көмек шақыруға болады дейді. Қазір көрейік. Саламатсыз ба? Біз 25-ші Ілияс Есенберлин атындағы гимназияда тұрмыз. Осында бір оқыс жағдай орнала қалған жағдайда қаншалықты осы дабыл нүктелері жұмыс істейтінін тексеру мақсатында келіп отырмыз қазір осы мектепке. Сіздер қазір жіберте аласыздар ма бізге осында арнайы топты? Сіздің адресіңіз қандай? Адресіміз 25-ші мектеп гимназия Ілияс Есенберлин атындағы. Сізде бір нәрсе болды ма? Бізде әзірше ешқандай болған жоқ. Жалпы осы дабыл нүктелерінің қаншалықты жұмыс істейтінін, қаншалықты тиімділігін тексеру мақсатында басып отырмыз. Тексерсеңіз болады оны. Қанша минутта болады? Дереу болады. Жақсы, рахмет. Міне осындай дабыл нүктелерін басты. Қазір құтқару қызметінің мамандары, тәртіп сақшылары келеді дейді. Күтейік онда. Құрамында үш адам бар патрульдік полиция экипажы біз хабарласқаннан кейін 5 минутта жетті. Бізде қазіргі таңда дабыл кнопкасы басылғаннан кейін біз жедел түрде осында келіп отырмыз. Мән жағдайды біліп, жалпы мектептің жағдайын білуге келіп отырмыз. Сондай-ақ осы оқу жылынан бастап қаладағы білім беру орындарының кіреберістеріне заманауи үлгідегі турникеттер қойыла бастады. Бізде биылдан бастап мына өткізу режимі орнатылған, ол турникет. Су турникет арқылы біздің оқушылар, мұғалімдер, тех персоналдар тек қана сол жүйе арқылы өтеді. Бөтен адам олардан кіре алмайды, себебі олар біздің базада енгізілмеген. Егер сырттан келіп, қонақ ретінде келген адамды вахта арқылы кітап несіне жазылып, бірақ кіре алады. Әзірше жедел басқару орталығына қала мектептері түгел қосылмаған, алдағы уақытта барлығы 207 мектептегі бейне бақылау камераларымен қамтамасыз етуді жоспарлап отырмыз дейді қалалық полиция департаментінің мамандары. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амараев, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар 24, Алматыдан.